Жандурин деген үлкен актер өнерде өзінің сайрап тұрған жолы болса да, сол жолына жүргізбей қойған қор болған үлкен тұлға, қор болған адам. Ондай талантты адам кемде кем екі дүниеде келе бермеу бек мүмкін. Ал театр актері ретінде Нұрмұған Жантөрин өлтірген оны, театр актері ретінде. Тырнақшаның ішінде айтқанда. Мысалы Жұмекен ағамыз айтпақшы, ар жағынан ұлызғар сезіліп тұр, жылтырайтын дүниенің беті ғана дейді. Ар жағында ұлызғар бар. Солардың бәрін ойша, сол шолып отқандай, сондыр екенің осы бір тұнжыр көзқарасы сол бүкіл киногерлердің бәрінің көз алдында жүрегінде қалды ғой деп ойлаймын. Әкесіз өскен, нағашылары асыраған. Ақиқат пен жалғанның шырмауында өрмегімнің бастауын таба алмадым. Қайда барсам алдымнан шығатыны баяғы сол қараңғылық, тірелетінім тұңғиық сол шырғадан. Тұнжыраған көңілімді күнәкар ар иманымның оты лаулайды тұрады. Мен мамлюкпін, жат шерлікпін. Мен кіммін? Қайдан келдім? Мен бармаған, мен қала салмаған, қиратпаған ел бар ма? Қай жерде мені бөтенсің демейді? Қайда? Кіммін? Қайдан келдім? Үлкен-үлкен тұлғалардың да, мысалы, мына өмір деректерінде тек туған жылы жазылады да, бірақ оның қай жерде дүниеге келгені, кімді қан тамған жері ол табылмай жатады. Сондай адамдардың, ірі тұлғалардың біреуі мына біздің жерлесіміз Нұрмұхан Жантөрин, яғни Сейдахметұлы. Ал енді ол кісі кешегі өткен ғасырдың енді бас жағы дейміз, 1928 жылдың сәуірінде 22 күні өмірге келген. Жантөрин өмірге келгеніне 95 жыл толса да, ал енді сол өмірге келген жерінің турасында дәл нақты айтылған жоқ. Күшбайдың сайы дегенде бір кезде Нұрмұхан өзі аузымен айтты дейді мына Жұмабай. Ал шындығында ол кісі жаңылып айтуы мүмкін. Ал мынау жатқан Күшбай дейтін кісінің өзінің бейіті болуы мүмкін. Себебі міне қараңызшы, міне кітір мына жерде арабша. Мына жерде у немесе ү болады мына тұрған. Сонда мынау ш болады. Мына жерде Күшбай деген шығып тұр міне. Күшбай деген. Сонда мынау Күшбайдың өзінің бейіті болуы мүмкін. Сол ненің айтқаны, сол Көшбайдың қыстағында мен сонда дүниеге келдім. Иә, сол Көшбайдың дүниеге келдім деуі мүмкін болар, бірақ көзде қараған қасында туды деп айтады. Енді оның мен бұл жерден неше шақырым? Кішкентай жерде, аттым жерде, жақын жерде. Мына Алтайып Сәкенбайлардың атасы. Міне сол кісі көп айтқан тарихтың бәрін. Осы елдің тарихын бәрін сол кісі айтқан. Ана Балыразды айтқан сол, қисанында айтқан сол. Анау Шалтаның ақын қызы Қоңырқаз болғанында айтқан сол. Сол сияқты мына Жантөрінде де сол кісілер айтып кеткен. Мынау оның нақты туған жері. Иә, мына енді қасында жақсы су бар екен. Сол жаңа шомылдың деген суы осы сол.
ағамызды көрген жоқпыз ғой. Әкесімен бір жерде өстік, бір ауылда өстік, әкесі Сейдахметпен. Сол Нұрмақанмен бел немере болып есептелеміз, туыс жағынан. Мен Сейдахметтің екінші жолдасынан, бірінші жолдасынан Нұрмақан Жантөрин. Екеуміздің әкеміз бір, шешеміз басқа. Туған ағам екен 1961 жылы берілдім өзім неге келгенде, бірінші класс оқығанда. Ағаларың артисті Алматыда орыс әйелі бар деп бізге айтып отырасын еді. Папа. Нұрмақан оның жиіп болу керек қой. Ол ана нағашыларын көнсе жан түрін болып кетті. Сейдахмет ол кезде енді байдың баласы, көпіне бай емес, орташа бай. Бір жерден оқыдым, 20 түйесі болған дейді. Сосын мыңға тарта манаға қой ешкісі болған дейді. Сол кезде Сейдахмет ағамызды ұстап жер аударып жіберді. Ғазиз жолдасы Нұрмақанды 3-4 жасы кезі Нұрмақанды алып өзінің төркіні Сарайшық елді мекенінің азығында тұратын жерге кетіп қалады төркінде. Алып кеткеннен кейін ана ағашыларын қолына келіп тәрбиеленді ғой Нұрмақан. Енді мынау жаңағы Нұрмақанның мамасы, мынау мен, мынау Маусымжан деген апам, айттым ғой жаңа екі, үшеуміз бір үйде өстік деп Маусымжан, Нұрмақан, мен, мынау жаңағы анасы Нұрмақан. Өзінің несі, копиясы көріп отырсыздар ғой. Қазима жаңа осы кісінің бауырында өсті Нұрмақан, мама деп. Қазима. Мынау жаңағы Нұрмақанның ағасы. 14 жасқа келгенде апарып оқытып, осы кісіні адам қылып, осындай атаққа елінген осы ағасы болады. Туған ағасының рөлін атқарып кетті бұл кісі. Содан кейін сол азымыз мұнай жолды істеп жүрген кино аппараты бар, соның әр кімдерге кино көрсетіп, түрлі жұмысшыларға. Жарты жылдық па, бір жылдық па осы Алматыға мына кинотехникаға жібереді. Бір күні сол кешке тамақтанып, содан келе жатса, бір орыс азаматы тоқтатып, сен киноға түсуге қалайсың? Нұрмақан сұрайды, сен неге мені сол 9-10 баланың ішінен мені қаладың деп? Сенің көзің өткір екен, лазер сияқты, ұшқын. Сөйтсе ол кино режиссер екен. Өнер орбитасында солай шығады. Мына қазақтың айтамыз ғой кәсіби режиссері Шәкен Кенжетаевич Айманов фильм түсіреді. Бірінші рет Қозы көрпеш Баян сұлу, Махаббат дастаны деп шыққан, сонда Нұрмақан аға қодарды ойнайды. Қозымен Баян сүйісіп жатқанда қодар соған сүйісіп жатпақ деген. В России очень много снимался. Про Чукчи он снимался. Они те ходят горы. Всем актерским отделом Казахфильма они ехали и там Чукчи изображали в Сибири. Ол фильм енді өте ескі фильм. Жас кездері. Ал енді одан кейін бәрі де осында келіп, қазақ өнерін, киносын үлкен ерен-ерен еңбек жасағандар болды. Мына кино саласына келетін болсақ, ең үлкен бір терең аты осы қазақ кино өнерінде қалған алтын әріппен жазылған ол Чоқан Уәлихановтың образы. Оны ол кісі 29 жасында жаңағы Чоқан Уәлихановтың бейнесін экранға алып келген. Тоқта! Оны міне? Әне қарашы, қарасайшы! Көрмей тұғын соқырмедің, ат құлағында ойнаған жігіттерді қарашы! Бір күні сабақтан шықсақ, ол кезде ғабит мүсірепті театрындамыз, есіктің алдында бір апа отыр.
Сонгейн апа, кімге келдіңіз? Девет, апай айтты, шоханыма келдім, деді. Сонын бір кезде Нұрымханаға жүріп келе жатыр екен. Апа деп, сөйтсе Нұрымхан ағаның шешесі екен. Көрдіңіз бе? Сонда шоханыма деп, Нұрымхан ағаның өзінің атын айтпай, шоханыма келдім деп. Сонын мамасын құшақтап сөйтті, сонын бізге таныстырып жатты, менің мамам, папам да осы кісі деп. На үй менің балалық шағымның өткен үй осы үйде. Мен қара шаңырақты үйде болады. Жаңа осы үйде біз 1963 жылдың август айы ма, июль айы ма, со жазғы мезгілінде көшіп келдік. Нұрмықан аға, бізді тәте дейтін едік. Осы таңдайға жиі келіп тұрды осы үйге. Осы анасына келіп тұрды. Ең бірінші осы 66-та келді, ең басында келгені. Сонен дәр қарай осы неде сүйемкі болған сайын осында анасына бір соқпай кетпейтін еді. Анасына бізге жаңағы. Жантөрин туралы айтатын адам да көп, Жантөриннің айтылатын тарихы да көп қой. Мысалы біздің ауылымызға оғысы кәдімгі пенжегінің иығына салып, қарапайым, жолшыбай машиналар менен. Өзінің анасына келе береді. Жантөрин келіп әдір деп, шағылып жүрген кісіні көрмейтінбіз. Жалпы біздің таңдайдан шыққандардың бәрі сондай болды. Мынау қаршыға да сондай өзі ауылына келгенде сөйтіп келетінді. Кәдімгі өзінің бір баласындай болып келетінді. Сон жаңағы анасы айтады, енді сенің әкең бар, мен сені апарайын деп. Сонда білдім дейді ғой әкесін бар екен. Сосын жаңағы Бәтима деген біздің шешеміз екеуі алып барады ғой әкесіне. Әкесіне барғанда сол дұрыс қарсы алмаған деп сөйтіп айтып келді. 68 жылы келді деп, Нұрмықан Жантөрин осында. Сонда ана әже мамасы болды. Мамасы мен екеуі көрді, сосын жаңа бір апа болды. Пішіккен бір үшеуі келді. Бапамды көрсетсем деп Нұрмықанға. Ол кезде менің мамам бар ғой енді екеуі ұрысып сондай бір не шығарды ұрысшығарды жаңа менің мамамның мен Нұрмықанның мамасы ғой ұрысып жүр ал сол бала жасы 50-ге келген кезде әкесіне хат жазған екен әкесі бұдан кейін қайтқан ол хатты осы маған біреу әкеліп берді мына ана несіне әкесіне хаты деп енді ана хатты газетке жарайладым, мана ғалынды көке деп жазғаны. Көке, қатымды алдым. Ерген әкеліп берді. Құдайден саулық берсін саған. Осылай қат жазып тұр. 45 жасыма дейін сенің атыңды білмедім. Өзімді де Қалжан апа болмаса мүлдем кездеспейтін едік. Ғазиз мені саған ертіп апарды. Шай іштік. Екі әйелің бәйбішеңмен тоқалың ұрысты. Сонда саған айттым. Көке айтсаңшы, тоқтатсаңшы мына ұрысты деп. Бірақ сен үндемедің. Алматыға неге келмедің? Немерелеріңді көріп кетпедің бе дегенде де сен үндемедің. Жалғыз ұлың келгенде қазанға салатын бір жапырақ ет табылмады ма үйіңнен дегенде сен үндемедің. Ол біздің бірінші кездесу. Өкінішке орай, мен бірақ спектакльде Нұрмықан ағамен сахналас болып, спектакльде бірге ойнап. Нұрмықан аға бір кезең болды, театрдан кетіп, содан кейін қайтадан театрға келіп сөйткен болатын. Неге олай болды?
бірдеңе жетіспеді ме? Жоқ әлде бір өзі ойнайтын рөл келмеді ме? Оның себеп-салдары театрда сол кезде басқарып отырған марқұм Әзірбайжан Мәдиұлы Мәмбеттің екеуінің арасындағы текетіресті. Мен екеуін де қатты сыйлаймын. Әзекеңді бағалаймын. Суреткер ретінде өте жоғары бағалаймын. Білімдар, Мәскеуден оқып келген. Нашла коса на камень на Азербайджана Мадиевича. Екеуі не сработает. Отызға толмаған жас жігіт қой. Ол бұдан не істейді деп, Нұрмұхан менсінбей жаңағы бір нәрсе сөздер айтып қалған ғой. Мен кетемін деп, арызым жазамын деп. Сосын Әзірбайжанды жазсам жаздым. Арызын жазған Әзірбайжан қолға барып кетіп қалды. Әзекең келгенше оған дейінгі болған басшылардан үлкен үлкен рөлдер ойнады, тұлғалық қасиетке. Ал Әзекең қойған ана жиренада да ойнай бастады, қасымды ойнайды. Сол кезде басталды ау деймін түсініспеушілік. Содан ол кісі кетті. И он навсегда стал сиротой и бродягой Жантурин. Он пойдет, там сыграет, там сыграет. А вот он хотел вернуться сюда, а там его не принимали. Бұл кісі Совет одағының барлық студияларында киноғатысқан адам бұл кісі. Өзбек фильмге де түсті анау, «Седьмая пуля» Әли Хамраевқа. Сонымен Мосфильмге де түсті. Қырғызға да түсті, көп түсті киноларға. Өзіміздің қазақ фильмге де түсті. Дос дейді ау. Біздің айырылысқанымыз қай заман. Екеуміз соңғы рет жолығысқанда, қалтамдағы тапаншаның шүріппесі бос тұрған. Өзінің ішіндегі шығармашылық сағынышты, шығармашылық аштықты шетке барып, айызын, өзінің айызын қандырғандай болды. Бірақ ол Әуезов театрының актері. Сахна, лаборатория, актердің шыңдайтын жер, нағыз актерді көрсететін сахна. Бір рөлді бастап, аяғына бірақ шығасын ғой. Кинода әр эпизодты әр күн түсіреді жаңағы. Бүгін аяғын түсіреді, ертең басын түсіреді. Сөйтіп араласып түсіреді. А театрда жаңағы бастайсың, аяғына кейін бітіреді. Вот. Нұрмұхан негізінде театрдың әртісі еді. Бір жағдайлармен Нұрмұхан аға біздің общежитиеде тұрды. Комнатасына кірсем, көзі қызарып кетті. Қолына бір слайд ұстап отыр. Менің әкеммен жасты болған соң мен ол кісіні папа деп жүрдім. Мен ойладым, бір нәрсе оқып қойған екен деп, папа не болды деп сөйтіп үйге барып едім. Балалар ғана екен, есікті ашпай қойды. Мамам рұқсат бермейді, кіргізбе деп айтқан деп. Содан балаларым көре алмадым деп жылап отыр. Сөйтсе ана слайдда да екі қызының кішкентай күндегі суреті бар болатын. Соның қарап отыр екен. Маргарита Завадил болған мынау неде ЦК-да. ЦК-да Завадил болып, одан мына өнер жағын басқарған адам ғой, жазуға жақсы. Сондай еврей келіншек болатын апамыз, жеңгеміз. Соны екеу ажырасып кетті. Слышишь? Ветер воет. Это волки. Нұраған ол жерден театрдан шығып, Мосфильмнің штатына кіріп, сол жерде жұмыс істеді. Нұраған сол Алмаға үйленді сол кезде. Гастрольмен баратынбыз, сонда барып, үйіне барып, Алманың анасы тіреді, біздерді көріп, ой, қазақтарды сағындым деп мәз болып. Сонда Нұраған Алмамен тұрған кезінде тіпті жақын болдық енді. Қазақ қой дегенмен. Сол 66-да сол қазаққа үйленіп, сон ең бірінші сол аналарына алып келді Алманы. Мама, мен сенің арманыңды орындадым, мен қазақ келін алып келдім саған деп. Сосын аналар бәрі қуанып, жаңа
айттым енді қатты қуаныш болды үлкен. Даже мен мана оқуға барғанда да ол сол жаңа кімнің әні бар Молдабек, кім Хасан Әли солар. Әйтті күнде той, күнде думан болды сол кіммен, алма мен болғанда үйінде. Солар енді есімде қалғаны менің. Нұрағаңды күткенде мен өз көзіммен көрдім. Ол кісіге жаңа қаймағын дайындап қояды, творогын дайындап қояды, сорпасын дайындап қояды. Өзінің туған баласындай бала тумағасаң, ана Нұрағаңды өзінің баласындай күтті тура. Нұрағаң тағы да болса, ерте кетті ғой. Өмірін кішкене болса да ұзартқан сол алма болды. Нұрмұхан ағамына Петропавлда бір киноға түсіп жатқан кезде инфаркт болды. Инфаркт болып, сонда мынау алма жете алмай қалды. Алманың енді күші жоқ қой. Жаңағы. Ал Маргарита жеңгеміз бір самолет, санитарный самолетін жалдап, Петропавлда Нұрмұхан ағаны үйіне алып келеді. Алып келіп, осында боласың енді балаларың жанында, қайда, ешқайда кетпейсің деп, сол алып қалды. Алма жеңгеміз амал жоқ, неге Москваға кетіп қалды. Бірақ Нұрағаңа сол ұнаған шығар, біз қайдан білейік ол кісін. Жастайынан қосылды, ол кісі өте әдемі болатын, әппақ қоянның баласындай өпілдеп тұратын. Екі қыз папалаға сон қайтадан Маргаритаға кетті. Вот. Екі қызы бар Жанна мен Бақыт деген. Жанна мен араластық енді. Бізде министерствода істеді, а Бақыт Москвада тұрады. Бақыт қазір Москвада. Дружба народа сабақ береді, профессор, доктор наук, филиология факультетінің саласында. Оның бір қызы бар, Даша деген. Ода со қасында өзінің. Жанна өте білімдар, бірақ енді мінезі сол Нұрағаңнан алмайтын енді. Не істейсің? Қыз балаға ол қиындау ғой. Білімі зор еді, білімі зор еді. Қазақ жігітке күйеуге шықты, бір ұл тапты. Жанна ол Астанада болды, оның Нұржан деген баласы бар деп, Нұржан қазір Алматыда тұрады деген сияқты. Нұрмұқаннан Нұрды алдым, Жантөрінен Жанды алдым, Нұржан қойдым деп жаңа Маргаританың айтқаны бар. Сонан кейін келе-келе Нұрмұқан аға кинорежиссермен айналысты ғой. Бұл кісі деген кәдімгі екі-үш фильм түсірді, қой сүрресі ретінде. Актерлер, режиссер не үшін болғысы келеді? Может, я там сам сыграю, деп. Олар не великий фильм хотят снять, они хотят сыграть там. Но одан үш нәрсе шыққан жоқ. Впрочем, пока ты меня слушался, как этот пацан, на воле гулял. Казахфильм 3-4 фильма в год снимает, роли на всех не хватает. Потом специально на Жантурина никто же не пишет. Никогда не просил, меня сними или... Вот он странный человек был. Он был человек европейских принципов, понимаешь? У него вот это... Не было, значит, эй, тусқанбыз ғой, эй, қазақпыз ғой, ондай. Ондай сөз ешқашан айтқан жоқ. Нұрмұқан аға 69-да анасы қайтқанда келді. 69-ның август айында. Қазима деген жаңа Қазизаның анасы ғой енді. Иә. Yeah. Осы кісінің бауырында болып мама деді Қазиғаны. Ана өзінің мамасын қази істеп кетті. 68-де февраль айында қайтты бұл кісі. Ал сөйтіп енді өмірден озды ғой, мына 68-ші жылы мына нағашы әжесі бір жылдан кейін сол өзінің туған анасы. Бұл кісі Нұрмұқанның анасы. Ғазиза деген, Ғазиза Жантөрина. Осы тасты белгіні әкеліп қойған жаңағы Нұрмұқанның өзі. Қойғанда беріп жіберді, неменен, қойызбенен, жалғызынан. Жалғызынан. Атын жазбаған, өйткені оданы нағашы әжесін
соны қатты сыйлағаннан. Иә. Сол өзінің атын жаза алмаған. Жалғызынан деп енді өзіне түсінікті ғой. Иә. Құстар жесе бар. Қазіз қайтты. Сен үндемедің. Сен әйеліңнен айырылдың, ал мен жалғыз тірегімнен айырылдым. Ғазиздің қайтқанына бір жыл болғанда ма, есімде жоқ. Сен маған бір жапырақ қағазға жазып жіберіпсің. Мына баланы оқуға түсір деп, мергенді. Тапсырмаңды орындадым. Бала оқып жүр, жақсы бала. Адам болады. Жетімдікпен әрең-әрең елуге жеттім. Елуге толғанымды бүкіл Қазақстан тойлады. Газеттерге жазды. Сен үндемеді. Ұлың ата болды. Сен үндемедің. Көке, ренжіме. Бірақ менің әкем де шешем де ғазиз болды. Менің күйеуім Виктор Пұсырманов деген кинорежиссер болған. Ол екеуі сұмдық дос болды. Олар екеуі жаңағы неде, әсіресе жаңағы «Белый аруана» деген киносын түсірді Сәтімжан Самбаевтың. Сол басты рөлін Нұрмұхан аға ойнады. Сол кездері Бекен апай шахматаға қайтыс болып, нервный потрясениемен қатты ауырып жатып қалды. Содан айтады Гуля, давай біз кімді Бекен апана Нұрмұхан ағаның жарығып жаңа шақырайық. Киноға түссе мүмкін ауруынан жазылып кетер деп, сол «Белый аруана»да екеуі партнер, апам соны кейін жазылып кетіп, ары қарай больницаға жатқан жоқ. Кейде өнердің қасиеті сондай жаным. Содан әзіркен бір жағдайлармен жаңағы театрдан кетіп кіріп киностудияға кетті. Сонда директор болды бірер жыл. Вот, сол кезде мен Нұрмұхан шақырдым. Театрға келді. Келді. Өзімнің отырған комнатамды бердім. Грим комнатамды. Шапанын беріп, грим комнатасын беріп, құрметті басекеңді. Оны Райымбекті жастардың бәрі сыйлады. Бәрі Нұрағаң, Нұрағаң, Нұрағаң. Өйткені шын талантливый адамды кім сыйламайды? Сол бір жарым жылдай істеп, жақсы бір рөлдерді, Мольерді, классикалық образдарды жасады жақсы. Жаңағы басынан өткен барлық келеңсіз кезеңдердің барлығы Мольердің басында болып. Сол арқылы барлығын шығарды. Барлығын көрермендерге беріп кетті. Өлік. Бүгін маған әбден керек өрекпін. Отыр залда себебі бүкіл ғалам табынатын ерек күн. Отыр залда себебі бүкіл әлем табынатын ерек күн. Корольдіктің бейнеті зор. Сіз король, мен бешара комедиан. Біздің өнер ұлыларға керек пе? Ал сіз бізге король әм күн Людовик. Әмен дайым керексіз. Одан кейінде бірек Оразбек Бодықтың бір ауыл шаруашып тұрғалы бір спектаклі болды. Қойшын ойнадау дейм. Есімді онша қазір емісеміз. Бірақ әзекең бір-екі жылдан кейін қайтып келгенде Нұрекең тағы кетіп қалды. Қал деп әзекең айтпады, қалам деп Нұрекең айтпады. Жантурин осы театрға сыйғызбаған мен өмір түсінбеймін, және кешірмеймін, және Жантуриннің осы театрды істеуге тиісті рөлдерін аңсаймын. Сонан кейін Нұрмұхан аға бос жүрген кезінде бұл кісі мына біздің қазіргі жүргенім
атындағы академия бұрын Алматы көркем сурет институты болатын. Сонда бұл кісі сабақ берді. Сабақ бергенде бұл кісі өзінің актерлік шеберханасы болды. Сонда Нұрмұханаға кәдігіндей бір 20-25 шәкірт дайындап шықтық өзіміздің қазақ театрларына. Жантөрінде оқу деген ол үлкен бақыт деп есептеймін. Тірі кезінде көп білмейтін нәрселер ол кісілер өмірдің озғаннан кейін біліне бастайды. Мысалы Гүлфайрус туралы Роза Бағланова апайдың айтатыны бар ғой жаңа менің мақаламның ішіндегі. Гүлфайрус ашық болып еді Нұрмұханға деп. Мен ойлап едім сол көзі сығырайған осы жігітті неге ұнатады екен, несін алып тұр осыған деп. Сөйтсем ана қысыңғы тұнжыраған көз үндемей тұрғанның өзі ғажап екен ғой дейді. Менің естуімше осы Ыдырыс аға, Кененбай аға, Нұрмұхан аға үшеуі жақсы дос болып деп естідім. Енді үшеуі үлкен үлкен актерлар ғой, мүмкіндіктері мол актерлар еді. Шағалбайлым де. На них же напали хулиганы напротив ресторана ИСИК. Ну, здесь, в Алмате. И пышақ салды Кененбайға. Оның аяғы жүрмей қалды, біраздан кейін. Мен енді қазір күнәғар болып өтірік айтпай қояйын. Естуімше сол Кененбай ағаның қатты жарақат, өміріне өте қауіптенген жарақатында бұл кісілер қасында бола алмай қалғанда мына бір-біріне қатты өкпелеп араласып кеткен сияқты деп естимін. Мен анығын білмеймін. Не Идрис Нағайбаев, не кім Кененбай, не Жантөрин, они на эту тему вообще не говорили. Табу. Бейбарыстенді актерлық шеберлікте осын көрсетті. Үндемей жүріп-ақ бір қарағанның өзінде қандай дүниелер, қандай жаңағы болайын деп тұрған оқиға, болған оқиғаның бәрі көзімен ақ көрсетіп отыр. Ол енді фильм монолог сияқты. Мамлюктер жайында енді ол жайлы әңгіме болып атқан кезде Болат Мансуров түсірді. Сол фильмнің өзін алып тұрған, көруге болатында етіп тұрған Жантөрин. Жалық деген жоқ қой. Бәрі қадардан тыс. Сонда қараңызшы, жүріс-тұрысы, анау құрыпны планда қалай ойнайды ол кісі. Бұл деген үлкен шеберлік көрдіңіз бе? Бұл түрінде монолог дейміз ғой. Іштен. Тағдырлас. Өзінің де осы енді туған жерін шет қақпай көріп жүрген соның барлығы міне тоғыса келіп міне Бейбарыс рөліне бұл ықпал етті ғой деп ойлаймын. Иә, мен адай руынанмын, бірақ жет атамды білмедім. Кім айтады оны маған? Адайлардың арасында отырғанда айтуға ұялатынмын адай екен. Бір өмірі сұрап қалса, аталарым білмейді деп бүлкіге қалам ба деп. Қазіздің айтқаны тек күлеген мен бәйге. Ал сен еш нәрсе айтпадың, сен үндемедің. Қазіз кетті, сен де кетерсің. Шандықтың түбіне жет алмай, мен де кетермін. Орысқа үйленгенім үшін ұзақтың отына да. Бәрібір сендерден алыстамасын. Сау бол көке, ауырма. Енді әзірше сауман. Нұрмұхан.
бетім шығып кеткен. Жаным шыққандай болды. 29 апрель ме 30 апрель кезінде маған звондады. Гүл, кемпошка не істеп жатсың деді. Аға, жатырмын үйде дедім. Жатқан несі, кел үйге кел. Мен жол жүрем 2 күн дедім ме, бір киноға түсіп отырған, соны бітірмей кетті. Жол жүрем. Сен білесің бе, мен приз алып келдім ғой Бейбарыстан. Марди Букагова екеуміз приз алдық. Мен соны саған жауап берейін, кел үйге деді. Бәтім, аға, сіз киноңызға барып, киноңызды бітіріп келіңіз. Сонғы мен сіздерге, Маргарита екеулеріңе өзім жауап берейін деп сөйледім. Сол қоштасқаны сияқты екен. Енді ол кісі ұшып кетті ғой десем, ертеңіне айтып отыр қайтыс болды деп, бір қоштасқан сияқты болды. Мы телеграмму туда послали, мы начинаем кино, ага, приезжайте. Оттуда пришла телеграмма. Ол кісі қайтыс болды. Кешіріңіз. Супруга его. Это была последняя роль его, да. Завтра весь аул навалится на него. Скоро растащат. Пойдем, отец. Пойдем домой. А дом кинодан шығарды. Я, барлық адам көп болды. Оу, неге апарып жерледі. Ол кезде енді қазір ғой әйелдер жүрмейді, ол кезде бәріміз баратынбыз, топырақ салдық. Иә, бәрі болды. Бәрі өтті. Сейдахмет ағамыздың жалғыз ұлы Нұрмұханның басына өзінің сырқаттығына байланысты барып топырақ сала алмады. Жан басын сындырып үйінде жатты. 3 жыл жатып, сол төсектен қайтты. Ол тұрған жоқ. Жерлеуіне мен барған жоқпын, жаңа маусым жанбар сапар деген нағашымның есімімен. Зиратына кейін бардым, барсақ таба алмаймыз жаңа. Соны іздеп іздеп, кімнің ғабит мүсіреп бар, соны бер жағымда, сонымен бір метк жасап кеткен жерім. Сонда Төрежан салы деп қойыпты несіне. Жан Төренің атағы жоқ, Нұрмұханның атағы жоқ, Төрежан салы. Адам білмейді. Маргарита Викторовна Нұраған қайтыс болғасын, ол кісі өте қайғылы жағдайға ұшырап қайтыс болды. Енді ол кісі сондай қиын жағдайда болған кезде, Иманғали біздің Астана қаласының несі әкім болып тұрды, соған хабар берілді, ол кісі жоқ болып кетті деп. Үнген естім, табылды, бір приют па бірінсіге жатқызып деп. Соған былтырларыма естідім қайтыс болған деп естідім біреулерде. Қиын болды олар. Жанына да кетіп қалды. Осы Назірет Султанымыз соғы салынып біткен, қайтыс болғасын жаннан әкеп, осы жерден арулап, ақпен орап, бәріміз барып, Құран оқытып, мешіттен шығарып, сөйттік, жерледік. Қиын болды, Нұраған арты қиын болды. Енді 81-ші жылы біз институтқа түскен кезде біздің мұғаліміз Жан Төрен болғанда біз өте қуанышты болдық. Енді өздеріңіз білесіздер, сол жылдары Нұрмұхан Жан Төрен ағаның актерлік шеберлігі, жаңындегі кино саласында да бұның авторитеті өте жоғары болған. Жалғыз Қазақстан емес, бүкіл Совет үкіметінде дүркіреп тұрған кезі болатын тұғын. Мына класқа жүгіріп кіреміз ғой. Келгеннен кейін ағай келген кезде үстінде киімі бар, киімін шешіп жатқан кезде жүгіріп барып, енді ол кезде баламыз ғой бәріміз, барып құшақтайтынбыз. Дәу қарны бар соны өйтіп аймалап құшақтап басымызды қойып, кәдімгі әкеміз келген сияқты болатын. Оншалықты қатал болған жоқ бәрімізге. Өзінің мейірімін төгіп, ақылын айтып сөйтіп отыратын еді марқұм. Ол кісі шәкірттеріне ешқашан айқайлап сөйлемеген. Ашуланбаған. Ең қатты ашуланғаны оның смертельный взгляды бар бейді. Неғылады. Өздеріңіз білесіздер ғой. Соны мен біраз
пауза тұрады да, бітеп ойланады да, ары қарай жалғастыра беретін. Бүгін міне өзіміз басымыз қосылып, басымыз қосылып, бейіт басына келіп, амандасып, соны тазалап, ретке келтіріп, гүлімізді егіп, сөйтіп кетіп бара жатқан жайымыз бар. Міндет. Бір міндет қой ол да. Бір міндетімізді атқарып кетіп бара жатырмыз.